Қазақстан теңіз мемлекеті атану үшін мықты транспорттық кешен мен білікті әрі жоғары білімді мамандар даярлау керек. Заңнамаға сәйкес келесі жылдан бастап, Қазақстан кемелерінің жоғарғы командалық құрамы тек отандастарымыздан жасақталуы тиіс. Білікті мамандарды даярлау мақсатында Қазақстан-Британ техникалық университеті жуырда Қазақстан теңіз академиясын ашты. Мұндағы студенттер ел ішіндегі оқу семестрінен кейін ашық теңізге шығуға дайындалу үшін шетелге тәжірибе жинақтауға жіберіледі. Қазақстандағы теңіз инженерлерінің курсы елімізде осыдан 2 жыл бұрын ашылған болатын. Білім ошағының түлектері мұнай кен орындарында жұмыс істеп, әлем бойынша мұнай тасымалымен айналысады. Қазір академия студенттері Голландияда тәжірибеден өтуде. Создание Казахстанской морской академии. Қазақстандық теңіз академиясының құрылуы еліміздің халықаралық теңіз ұйымына кіруге жол ашты. Бұл өз кезегінде біздің түлектеріміздің қазақстандық қана емес, халықаралық өзен теңіздерде жұмыс істеулеріне мүмкіндік береді. Қазақстанды танығалы бері оның теңіз саласында білім беру ісінің дамығанын байқадым. Біздің әріптестігіміз Қазақстандық теңіз академиясы түлектерінің сертификатпен халықаралық дәрежедегі диплом алуларына мүмкіндік беретініне сенемін. Кемедегі қызметке кіріспес бұрын кадеттер міндетті алғашқа медициналық көмек көрсету, өрт сөндіру тренингтеріне қатысады. Сондай-ақ академия түлектері кеменің іші мен сыртындағы жауапкершілікті өз мойнына алып көру керек. Айта кетейік, құтқарушылар киімнің ауырлығы мен су температурасының 4 градус болғанына қарамастан, қазақстандық қыздар тапсырманы жігіттерден кем орындаған жоқ. Кемеде өмір сүрудің негізгі ережесі бірлесе жұмыс істей білу. Бұл жоғары білімдерін көрсетіп жатқан қазақстандық студенттердің екінші тобы. Голландия мұғалімдері бізге сабақ беруде. Сабақ әртүрлі ережелерде өтеді. Бүгін мысалы осы теңіз қауіпсіздіктерін сақтап, осы қосымша қайықтармен осы тәжірибемізді жалғастырған болатынбыз. Тренинг сабақтар біткен соң осы Кариб аралдарына барып, тәжірибемізді жалғастырамыз. Мы очень сильно хотим внести свой вклад в развитие Казахстана, так как Қазақстанның дамуына өз үлесімізді қосқымыз келеді. Біздің елімізде теңіз индустриясы жоғарғы деңгейде дамыған. Шынын айтсақ, су ішінде демалу қиындау, бірақ командамыздың рухы көмектеседі. Топ болып жұмыс істегендіктен меңзеген мақсатымызға жеттік. Тәжірибеде кадеттер экстремалды жағдайда қалай өмір сүру керек, кемедегі әр құралдың не үшін қажеттігін және оның негізгі элементтерінің қалай жұмыс істейтінін білетін болады. Жуырда болашақ теңізшілер 8 аптаға Кюрасау аралына аттанады. Олар Эйндрахт оқу жаттығуға арналған желкенді кемемен Атлантиканы кесіп өтеді. Жамбыл Зинолла, Жанат Эрнс, Жомарт Ахметов, Роттердам, Голландия.